Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен сондай ерекше әрі дәмді болатын печенье әзірлейтін боламыз. Ең алдымен осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Ыдысымызға 250 грамм ұнды електен өткізіп аламыз. Одан кейін бөлме температурасында еріп тұрған 60 грамм сары майды саламыз. Ол шамамен 2 ас қасықтай сары май. Жақсылап видеода көрсетілгендей етіп араластырып аламыз. Одан кейін аз ғана тұз және 1 шай қасық қопсытқыш салып, 100 грамм қант саламыз. Яғни 100 грамм қант 1 кесе толар толмас қант салып, жақсылап тағы да видеода көрсетілгендей етіп араластырып аламыз. Осындай масса болған кезде 2 жұмыртқаны салып, қамыр илейміз. Біздің қамырымыз қолға жабыспайтындай қамыр болу керек. Егер сәл сұйықтау болып жатса, ұн қосып жіберуге болады. Мінекей видеода көрсетілгендей сондай жұмсақ, қолға жабыспайтын қамыр болады. Енді қамырды 2-ге бөліп аламыз. 2-ге бөлінген қамырдың бір бөлігін былай алып қоямыз да, бір бөлігіне 2 ас қасық какао салып, бір келкі болғанша тағы да араластырып аламыз. Достар, келесіде менің каналымнан шығатын рецепттерді жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басуды ұмытпаймыз. Мінекей видеода көрсетілгендей осындай бір келкі қамыр болады. Міне енді біз печеньемізді әзірлеуге кірісетін боламыз. Бірінші ақ бөлігін пергамент қағазға жайып аламыз. 2 пергамент қағаз дайындап аламыз. Енді ақ бөлігін жаямыз, бір келкі етіп, қатты қалың да, қатты жұқа да етпей, бір келкі етіп жайып алатын боламыз. Дәл сол секілді какао қосылған қамырды да жайып аламыз. Міне жайылған қамырды бөлек қойып қоямыз. Енді какао қосылған қамырды жайып аламыз. Ол да бірдей жаңағы какао қосылмаған қамыр секілді болу керек көлемі. Достар, осы рецепті өз құрбыларыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ол үшін видеоның астындағы поделиться деген белгіні басып, өз құрбыларыңызға, туған туыстарыңызға жіберуге болады. Мінекей видеода көрсетілгендей етіп, енді ақ қамырдың үстіне какао қосылған қамырымызды қоямыз және жиектеріне жетпеген жерін қолмен созып жеткіземіз. Енді видеода көргендей етіп, мінекей рулет тәрізді етіп домалақтаймыз. Дөңгелектетіп апарып, нығыздап дөңгелектеуге кеңес беремін. Тура видеода көрсетілгендей етіп жасаңыздар. Пергамент қағазға жабыспайды. Мінекей, тура осылай жасаңыздар. Достар, жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді, балаларға да ұнайды. Мінекей дайын болды. Енді осы пергамент қағазымызға орап, холодильникке 40-45 минутқа қойып алатын боламыз. 40-45 минуттан кейін алып, пышақпен кесетін боламыз. Мінекей уақыт өтті. Бағанағыдай емес, қамыр сәл қатты болып тұр. Енді осы күйінде алып, мінекей пышақпен кесіп аламыз. Достар, өте әдемі, әрі ерекше, балалар сүйіп жейді. Міндетті түрде сіздерде жасап көріңіздер. Және құрамы өте қарапайым, достар. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Достар, егер сіздерге рецепт ұнап жатса, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Енді пергамент қағаз төсеп, араларын ашып, противенге салып аламыз. Міндетті түрде пергамент емес, маймен жағып қолдансаңыздар да болады. Міндетті түрде одан кейін осылай печеньелердің арасын ашып қою керек. Қазір піскен кезде көтеріліп бір-біріне жабысып қалатын болады. 20 минутта 180 градуста мінекей пісіріп алдық. Өте дәмді болады, достар. Мінекей арасын қараңыздар, үгітіліп тұр. Міндетті түрде сіздерде жасап көріңіздер. Келесі рецепттерді менің каналына жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.